Жастар арасында ғылыми-техникалық шығармашылықты дамыту заман талабы. Қазақстан стартап индустриясы жыл санап дамып келеді. Оған дәлел бүгін өткізілген 3-ші ашық чемпионат. Жас өнертапқыштар түрлі гаджеттер мен заманауи құрылғылардың көмегімен адам өмірін барынша жеңілдетуді мақсат тұтқан. Биылғы сайысқа қатысушылардың саны да көп. 2014 жылы 19 топ қатысса, 2015 жылы 72 өнертапқыш бағын сынаған. Ал бұл жолы олардың саны 199-ға жетіпті. Бұл чемпионаттың бүгінгі ерекшелігі былтырғы алдыңғы жылдармен салыстырғанда командалардың саны өте көп, яғни ол жастардың қызығушылығын көптігін байқатады. Бүгінгі чемпионатты онлайн режимінде Ресей мемлекетінен, Израиль және Үндістан мемлекеттерінен тәуелсіз сарапшыларымызда қарап отыр. Алматылық өнертапқыштар ойлап тапқан барбот деп аталатын мына құрылғы жарқын болашақта даяшылардың қызметін ауыстыра алады. Иә, қағыс естіген жоқсыз, бұған тек қолыңызда бет созсаңыз болғаны, сізге қажетті сусынды алып береді. Бүгінгі шараға Алматыдан бөлек Ақтөбе, Жаңаөзен және Ақмола облысының өнертапқыштары да арнайы келіпті. Сайысқа келгендердің жас мөлшері 7 мен 22 жас аралығында. Өнертапқыштар 3 номинация бойынша бақтарын сынады. Олар энергия үнемдеу технологиялары, инженерлік шығармашылық жобалар және робототехника салалары. Бұл өнертапқыштардың жобасы электр қуатын үнемдеуге және түрлі гаджеттер арқылы үйді басқаруға арналған. Балалар есік-терезелерді автоматты түрде жабу, ауа температурасы мен ылғалдылықты реттеу технологияларын ойлап тапқан. Бұл ақыл үй жобасының макеті. Бұны курстастарыммен бірге жасадық және бұл жоба мүмкіндігі шектеулі адамдарға, жалғыз бастыларға өте ыңғайлы. Өкінішке орай, бұл тек макет қана. Келешекте қаражат көзі табылса, мұны жүзеге асырсақ деп армандаймыз. У нас проект умного дома. Ал біздің ақылды үйіміз қауіпсіздікке, энергия үнемдеуге негізделген. Үй толық күннің энергиясы арқылы жұмыс істейді. Өнертапқыштардың жұмысын бизнес құрылымдар, білім беру ұйымдары мен Алматы қаласындағы ақш консулдығының өкілдері бағалайды. 2017 жылы өткізілетін экспо көрмесінің негізгі идеясы болашақ энергиясын дамыту. Мына өнертапқыштарда осы бағытта еңбектеніп жүр. Желден көп сатылы энергия өндірмек. Біз бұл жобамен жыл көлемінде шұғылданып жүрміз. Жоба бәйтерек деп аталады. Ол шағын көлеммен ерекшеленеді. Кәдуілгі желдің көмегімен электр қуатын өндіреді. Көп қабатты қылып салуымыздың өзіндік себебі де бар. Біз осы арқылы ауаның түрлі деңгейдегі жел арқылы электр көзін өндіреміз. Көп орынды алмайды. Сондай-ақ ашық чемпионатқа қатысушыларға интернет кәсіпкерлік шеберлік сабағы, смартфондарда бағдарламалау, робототехника, фото және бейнеграфика бойынша жұмыстар ұйымдастырылды. Сайыс жеңімпаздары шара демеушілерінің бағалы сыйлықтарына ие болады. Осылайша жастарды инновациялық техникаларға қызығушылығын арттыратынына сенімді жауаптылар. Азамат Әуесқан, Влад Шишко, Алматы телеарнасы.